үкімет басшысы бастаған делегацияның сапары аясында қазақстан республикасы денсаулық сақтау министрінің бірінші орынбасары марат шоранов юнесер медикал центр орталығында болып жұмысымен танысты орталық құрылғаннан бері медициналық қызмет түрлерін кеңейтіп келеді емдеу мекемесі еуропалық стандарттар деңгейінде жарақталған хирургиялық бағыттағы түрлі отана жасауға мүмкіндік беретін соңғы үлгідегі құрылғылармен орталық мамандары сәтті жұмыстануда тек былтыр мұнда 80 мың адам ем алған ал орталық жанындағы емханаға 15 386 адам тіркеліп уақытылы медициналық көмек алып тұрады которые могут бірінші вице министрге гибридтік ота жасау бөлімін таныстырдық бұл медицина саласындағы жаңалықтардың бірі яғни мұндай ота түрі жаңа технологиялардың салаға дендеп енуі нәтижесінде мүмкін болып отыр аталған бөлімде мультифункционалды дәрігерлер тобы бар олар урологиялық хирургиялық гинекологиялық қызметтерді қамтыған бір сөзбен айтқанда біздің мамандар жасайтын операциялардың түрі мен саны артып келеді